Армыстар хаба 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Жасанқызы. Мемлекет башысының жарлығымен Алтай Көлгінов Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары лауазымынан босатылды. Бүгін Елордада Астана халықаралық форумы басталады. Шараға қатысу үшін 40-тан астам мемлекеттен 400-ге жоқ делегат келді. Жиынға президент Қасым-Жомарт Тоқаев қатысып сөз сөйледі. Форумда Қырғызстан президенті Садыр Жапаров, Босния және Герцеговина президиумының төрағасы Желька Цвианович, Өзбекстан премьер-министр Абдулла Арипов, ЮНЕСКО бас директор Одре Азули, халықаралық валюта қорының басқарушы директора Кристалина Георгиева және басқа да спикерлер сөз сөйледі. Жиналған қауым жаһандық ынтымақтастық мәселелерін талқылайды. Сондай-ақ азық-түлік қауіпсіздігі, су тапшылығы, энергетика мен экология салаларында қордаланған проблемаларды көтереді. Бұл жаңа алаң, бұның деңгейі мен басқа деп ойлаймын. Өйткені біз тек қана экономикалық мәселелер емес, көптеген бүгінгі таңда ғалам шарды және соның ішінде Қазақстанды мазалап отқан сын сұрақтарды талқылаймыз. Дәл қазір форум болатын алаңнан бізбен байланысқа әріптесім Бақыт Топтаева қосылды. Бақыт, қайырлы таң, жиын қашан басталады? Қайырлытан қуаныш, жылдың елеулі оқиғасы Астана халықаралық форумының басталуына бір сағаттай уақыт қана қалды. Нақтырақ айтсақ, тура сағат 11-де басталады деген жоспар бар. Оған Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қатысады деп күтілуде. Жалпы бүгінгі форумда талқыланатын төрт негізгі тақырып ол сыртқы саясат және халықаралық қауіпсіздік, сондай қоршаған орта мен сондықтай әрине климаттың өзгеру, халықаралық ынтымақтастық пен тұрақты даму, сондай-ақ экономика және қаржы. Әлгінде ғана қуаныш сіз атап кеттіңіз, 400-дей делегат қатысып жатыр деп. Шын мәнінде мұндағы қатысушылардың саны 1000-нан асады деуге болады. Таңғы сағат 8-ден бері бұл жердегі конгресс орталығындағы волонтерлар, ұйымдастырушылар, баспасөз ақпарат құралдары, делегацияның қасында жүрген нөкерлер, барлығы 1000-нан аса адам осы жақта қазір ығы-жығы қызу дайындық жұмысын жүргізу жатқан байқауға болады. Енді бүгінгі және ертеңгі болатын іс-шара кезінде 40 панельдік сессия ұйымдастырылмақ. Әлгіндегі айтып кеткен төрт негізгі бағыт бойынша ой қозғамақ болады. Жалпы енді көріп тұрсыздар, ту сыртында халық ығы-жығы жүр. Бұл жерде шетелдік делегациялар, алып компаниялардың өкілдері, сарапшылар, шетелдік үкіметтің өкілдері де бұл жерде қатысып жатыр. Енді бұл жерге баспасөз ақпарат құралдарының рөлінде атап кетсек болады. Арнайы пресс орталық ұйымдастырылған және төменде жиын өтетін алаңның маңында да журналистер қауымы, спикерлердің бәрін қаумалап, қызу дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әлгінде ғана біз ақштың таяу шығыс және Түркиямен арадағы сауда және коммерция жөніндегі өкілмен тілдесіп қалып едік. Хош Чоқсы есімді азамат таяу шығыс пен Түркиямен арадағы батыстың ең озық тәжірибесін сауда саласындағы Қазақстанға әкеп енгізсек деген жоспарымыз бар деп айтып қалды. 20 компанияның өкілі ертіп келді. Енді жалпы спикерлерді сөзге тарту оңай емес. Барлығы өзара байланыс орнатып қалуға, тілдесіп қалуға тырысып жатыр. Дегенмен форумның басталуына бір сағат бар ғой. Сондықтан осындай дайындық жұмыстары бізде. Тура сағат 11-ден кейін тағы да ақпар тарататын боламыз. Қуаныш, мендегі бар ақпар осы. Бақыт, ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, форум алаңынан тікелей байланысты әріптесім Бақыт Топтаева болды. Қазір әлем елдері жаңа сын қатерлерге тап болды. Әсіресе соңғы жылдағы геосаяси тұрақсыздыққа мемлекеттер арасындағы қақтығысқа бірлесіп қалай жауап бере аламыз. Осы тұрғыдан алғанда Астана халықаралық форумның маңызы өте зор. Вашингтондағы Европа, Ресей және Евразиялық зерттеулер институтының халықаралық қатынастар жөніндегі профессоры Себастьян Пеурус осылай дейді. Оның сөзінше, Ресей мен Украина қақтығысы іргедегі көршілерге де әсер ете бастады. Бұл мәселеде бірлесіп әрекет ету маңызды.
Менің ойымша, қазір әлемде көп нәрсе күрт өзгеріп жатқан кезде өте маңызды форум болады. Пікір алмасатын білікті сарапшыларды тарту, оларға арнайы алаң ұсыну дәл қазір керек дүние. Өйткені біз өзекті мәселелерді жан-жақты талқылауымыз керек. Қиындықтарға қалай қарсы тұрамыз, оларға қалай жауап берген дұрыс деген сияқты өзекті тақырыптар қаралады. Дүниежүзілік банк сарапшылары жаһандық экономика қатысты болжаммен бөлісті. Олардың пайымынша 2023 жылы экономикалық өсім баяулайды. Әсіресе бұл дамушы елдердің қаржы саласына қатты соққы болуы мүмкін. Тәуекел аймағында Түркия мен Қытай нарығы бар. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Түрік лирасы 2021 жылғы тарихи құлдырауын тағы қайталады. Күндізгі сатылымда рекордтық деңгей 7% арзандады. Қазір 1 долларға шаққандағы бағамы 23 лираға тең. Қайта сайланған президент Реджеп Тайып Ердоған өткен демалыс күндері министрлер кабинетін жасақтап, лираның құнын қалпына келтіру үшін қаржы министрі орнына бұрынғы вице-премьер Мехмет Симшекті тағайындады. Өзін пайыздық мөлшерлеме жау деп атайтын Ердоған орталық банктің дисконттау мөлшерлемесін осыдан 2 жыл бұрын 19.5%-ға бірақ төмен. Бұл 2021 жылдың желтоқсанында лираның рекордтық дағдарысын туғызды. Енді ел үкіметі 85%-дан асып түскен инфляциямен күресуге мәжбүр. Экономикалық ахуал Қытай нарығында да байқалады. Ресми Бейжің экспорт көрсеткіші ақпаннан бері тек кері қарай құлдыраған мәлімдеді. Мәселен, өткен айда экспорт көлемі бір жыл бұрынғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда бірден 7.5%-ға төмендеді. Әлемдік инфляция, ақш пен қатынастың нашарлауы Қытай өнімдеріне сұранысты әлсіретті. Бұл өз кезегінде елдегі өндірістік белсенділікті төмендетті. Нәтижесінде Компартия елдің ең ірі банктеріне экономиканы қолдау үшін депозит мөлшерлемесін төмендету туралы өтініш жасады. Алайда әлем елдерінің Қытай тауарына деген сұранысы артама ол белгісіз. Бұл ретте дүниежүзілік банк сарапшылары жаһандық экономикаға қатысты ақпаратпен бөлісті. Болжам көңіл көншітпейді. Биыл әлемдік экономика өсімі 2.1%-ға дейін күрт баяулайды. Пайыздық мөлшерлеменің өсуі дамушы елдер экономикасын тәуекел аймағына түсіреді. Ал бұл дамушы елдерді жаңа күйзеліс жағдайында одан да осал ете түседі. Сымбат Қалымжанқызы, хабар 24. Петропавлда жылу жүйелерін жаңғырту жұмыстары басталды. Биыл 284 шақырым желінің 10 шақырымнан астамы жаңаланады. Аймақтан Самат Қайырденұлы сабақтайды. Сәтбаев көшесінің бойындағы жылу магистралі жарты ғасырға жоқ уақыт бұрын пайдалануға берілген. Дер кезінде жөндеу көрмеген соң жылда қысымға шыдас бермей тесіледі. Тозығы жеткен құбыр қазір ауыстырылып, жаңаланып жатыр. Данный проект разработан и на 3 года. Бұл жоба 3 жылға шақталған, яғни былтыр басталған жұмыстар келер жылы да жалғасады. Ол үшін қажетті құжаттар дайындалып жатыр. Құны шамамен 1 миллиард 200 миллион теңгеден асады. Жалпы өткен жылыту маусымында дәл осы учаскеде 5 рет апат болған. Сондықтан оны жаңалап жатырмыз. Учаскеде 30-ға тарта маман еңбек етіп жатыр. Жөндеу жұмыстарына байланысты бұл маңдағы тұрғын үйлер уақытша басқа желіге қосылды. Бүгінде Петропавл қаласы бойынша жылу жүйелерінің жалпы ұзындығы 284 шақырымды құрайды. Биыл оның 11 шақырымынан астамын жаңалау жоспарда. В этом году будет направлено порядка 4 миллиардов тенге. Осы жылы қаладағы жылу желілерін қайта жаңғыртуға ел қазынасынан шамамен 4 миллиард теңгедей қаржы бөлінді. Сәйкесінші мерзіммен салыстыратын болсақ, бұл 4 есеге көп. Осының нәтижесінде Барки, Арман, Солнечный және қаланың солтүстік бөлігінде желілер жаңартылады. Қазір қалада алдағы маусымға дайындық қызу, ол үшін арнайы штаб құрылды. Ал жылу электр орталығында жаңа мұржаның құрылысы жүріп жатыр. Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, хабар 24. Жетісу облысы Текелі қаласының тұрғындары ауызсудан таршылық көріп отыр. Өйткені Қора мен Шажа өзендерінен келетін су жазда мұздықтардың еруінен ішуге жарамсыз болып қалады. Жергілікті билік өкілдері осындай олқылықты болдырмау үшін бюджеттен 1 миллиардқа жуық теңге бөліп қалаға артезиан суын тарту басталғанын айтты. Жетісу облысындағы тілшіміз Ардақ Айбарлы әңгімеледі. Текелі қаласының тұрғындары тап қазір ауыз суды дүкендерден сатып алып ішуге мәжбүр болып отыр. Ал оған жағдайы жетпегендері міне мына бұлақтан келіп алады. Өйткені орталықтандырылған ауыз су жүйесіндегі су лайланып кеткен. Байқап отырғанымыздай бұлақ басында бүгінде адам көп. Кейбірі жаяу, кейбірі көлігімен келіп үйлеріне су алып кетіп жатыр. Бұлаққа келіп тұрсыз қазір. Судың жоқшылығынан қап қара су қайтып ішесің. Тамаққа да осылмайсың.
Аусу ғой, суын таза болу керек қой бәр жерде. Суын таза болса, денсаулығында жақсы болады. Постоянно у нас забивается стиральная машина. Үйдегі кір жуғыш машиналарымыздың өзі судың сапасыздығынан жиестен шығып қала берет. Ал оның бағасы удай қымбат. Әкімдіктегілерден аусу мәселесін тезетіп шешіп берулерін сұраймыз. Текел тұрғындары тәулігіне 12 мың текше метр ауыз су тұтынады. Қалада тәуліктік қуаттылығы 28 мың текше метр болатын сүзгі станциясы жұмыс істеп тұр. Төрт ұңғыма бұрғыланып, қазір сол ұңғымалардан инженерлік желілерді тарту жобасы жүзеге асып жатыр. Бұл мақсатқа 993 миллион теңге бөлініп, жалпы көлемі 6 мың текше метр болатын екі су сақтау қоймасының құрылысы басталған. Текел қаласына мына 15 шақырым жерден су тартамыз. На екі не қойма салынып атыр, 3000 текше метрден, сол 400-дік трубамен жағы неге біз қалаға алып келеміз, таза суды. Жергілікті атқарушы билік өкілдерінің айтуынша бұл нысан қазан айында пайдалануға беріледі. Дегенмен жоба ауыз су мәселесін түбегейлі шешіп бермейді. Өйткені Текелдегі ауыз су құбыры желілерінің 80%-дан астамы әбден ескіріп тозған. Қазір барлық шағын аудандардағы ескірген су құбырларын толық ауыстыру бойынша жобалық сметалық құжаттамалар әзірленіп жатыр. Ардақ Айбарлы, Олжас Байбосынов, хабар 24, Жетісу облысынан. Ақпараттар легі осындай, жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.